14 жасқа толған балаларға арналған. Қазақ тіл білімінің негізін қалаушы ғалым Ахмет Байтұрсынұлының туған тіліміздің ғылыми тұрғыдан дамуы мен қалыптасуына қосқан өлшеусіз үлесін бүгінгі қазақ қоғамы қаншалықты бағамдай алып жүр? Алаш арысының еңбегін зерделеуде нендей қадамдарымыз бар? Тілтаным хабарының бүгінгі шығарылымында осынау сауалдарға жауап іздейтін боламыз, армысыздар. Студиямыздың бүгінгі мейманы белгілі ғалым профессор Аман Абасилов мырза. Қош келдіңіз. Қазақтың терминология саласының іргетасын қалап, уғын бекіткен әйгілі ғалымның осы тіл біліміне қосқан өлшеусіз еңбегін біздер қаншалықты бағамдай алып жүрміз деген сауалмен бастағым келіп отыр, сөз басын. Рахмет, Толқын. Енді Ахмет Байтұрсынұлын тану кешегі тәуелсіздік алғаннан кейінгі жылдардан ғана басталды. Оған дейін менің студент кезімнің өзінде сол 89 жылдарға дейін біз ол кісінің жалпы ана бір Мағжанның, Жүсіпбектің жалпы атауларын, аттарын ғана естігеніміз болмаса, олардың біз шығармаларының бірде-бірін көрген жоқ едік. Сол 89-дан, 90 жылдардан, 91-ден бастап сол кезде оған қаныға бастадық. Дегенмен содан беріде қаншама жыл өтсе де, қазір жаңа сіз айтқан сұрақ әлде де сол ашық күйінде қалған сияқты. Көкей кесті. Енді, өйткені Ахмет Байтұрсынұлының еңбегін, оның мұрасын жинақтау, жалпы оның еңбектерінің бәрін осы заманға лайықтап кітап етіп шығару деген мәселемен мына газет журнал осындай бұқаралық ақпарат бетінде тарату, насихаттау жұмыстары әрнеге өте қарқынды түрде жақсы жүріп жатыр. Қазір 150 жылдығына байланысты да бұл мәселе өте қарқынды жүріп жатыр. Бірақ дегенмен жаңағы сен айтқан сөзіңдегі жалпы қоғам оны әлде де толық білмейді. Толық тани алған жоқ. Толық тани алған жоқ. Көбіне оны өз шығармасын оқыған адамдар аз, көбіне сол ғылым саласында жүрген, тіл білімінің мәселелерін айналысып жүрген ғалымдар ғана сол Ахмет Байтұрсынұлға қанық деп айта аламын. Ал жалпы көпшілік қауым оның шығармасын өзігінен өзі көріп оқыған емес. Тек сол айтылған жаңағы насихаттармен ғана жүр деп айтуға болады. Ахмет Байтұрсынұлының істеген еңбегі ол бүкіл қазақ қоғамының, бүкіл қазақ ғылымының бастауы деп айтуға болады. Яғни Абайды біз жалпы қазақ руханиятының, қазақтың жазба әдебиетінің, жалпы біздің философиялық ой тұжырымдарымыздың бастауы десек, Ахмет Байтұрсын ғылымның бастауы деп баға беру керек. Өйткені оның айналыспаған ғылымы, оның айналыспаған мәселелер қалмаған. Яғни бүкіл қазақ қоғамына не керек болса, соның барлығын жасаған. Бұл жөнінде Әбіш Кекілбайұлының өте бір жақсы сөзі бар. Мына қазақ қоғамына пайда келтірген, қазақ қоғамына қызмет еткен бүкіл қазақ зиялыларын, мен деген адамдарды бір төбе деп қарайтын болсақ, Ахмет Байтұрсынұлының қазақ үшін жасағаны соларменен теңіз екінші төбе болады дейді. Яғни бұл деген сөз сол қаншама адамның жалғыз істеген нәрсесін Ахмет Байтұрсынұлы жалғыз да атқарған, яғни жаңағы үлкен бір төбе деп айтуға болады. Сондықтан Ахмет Байтұрсынұлы жан жақтан тануымыз керек, әсіресе биылғы 150 жылдығында оның осы барлық қырлары ашылып, қазақ қоғамы Ахмет Байтұрсынұлын тануға тиіс деп санаймын. Енді 1912 жылы Орынборда жарық көрген оқу құралы Ахмет Байтұрсынұлының қазақша әліпби дейікші. Жалпы сол оқу құралының өзінде бүкіл біздің әліпбиге тән ерекшеліктерді қамтумен қатар осы дыбыс нүкте дауысты дыбыс жартылай дауысты дыбыс дәйекші деген жіңіш келік белгісі деген харптердің барлығын көзге анық көрсетіп соны паш етіп кеткен. Е бүгінгі күні өзекті болып тұрған латын қарпіне негізделген қазақ әліпбиін жасақталуында неге біз сол Ахмет атамыз салған үлгіге тұтас дайын ешқандай бұзуға келмейтін жаңа кесек қолтаңбасын пайдаланбасқа? Ахмет Байтұрсынұлы жаңа айтқандай ол қазақ тілінің бүкіл жаңағы дыбыстық жүйесін таныған адам. Яғни енді қазақ тіл білімі бұрын жаңағы әртүрлі европалықтардың бір кезеңдердегі арабтық мәдениеттің негізінде, одан кейін европалықтардың, одан кейін орыстардың түркілік ғалымдарының негізінде зерттелді. Бірақ
осы қазақ тілін зерттеуде Ахмет Байтұрсынұлы шыққаннан кейін олардың барлығы аяғын тартқан. Яғни олар Ахмет Байтұрсынұлындай зерттеуге мүмкіндігі жоқ екендігін, немесе оның шамасы жетпейтіндігін де білген. Ахмет Байтұрсынұлы Алтынсарин ашқан өзі мектепті сол мектепте оқыған. Ыбырай Алтынсарин оқыған мектеп, ашқан мектепте өзі білім алған о баста. Сосын кейіннен сол ілімін Әрменқарай қазақ мектебінде жалғастырған. Бірақ мына орыс графикасына негізделген әліпбидің қазақтарды жаңағы шоқындырады, қазақтар орыстанып кетеді деген мәселеден халық соған аяғын жаңағы тарта бастағанда жаңағы жаппай сауаттылық мәселесі күн тәртібінен жүзеге аспаған. Яғни Ыбырай Алтынсарин ашқан мектеп сол Торғай даласы әргеткенде Қостанайдан аспаған, бүкіл халықтық, бүкіл қазақтық сипат алмаған. Соны байқаған Байтұрсынұлы оны мына ислам діні, Құранның тілі деген сияқты мынау араб графикасы қазақтарға таныс, яғни сол етене жақын. Ахмет жасаған әліпбиге қазақтар бірден кіріскен. Және оның әліпбиіндегі жаңағы айтылған дыбыстарды үйрету, оларды жазу, оларды оқу деген мәселесі де өте бір әдістемесі де өте керемет болған. Мысалға Ахмет Байтұрсынұлынан кейін бір шамамен бір 50-60-тай әліппелер, 50-60-тай әліппелер жасалған сол заманның өзінде. Мына төте жазудан кейін де біздің совет үкіметі бізге дейінгі де пәленбай әліппелер жасалды. Ахмет Байтұрсынұлы жасаған әліппе және соның негізіндегі үйрету әліппе. Ахмет Байтұрсынұлы әліппесі сол екі аптаға негізделген екен. Екі аптада бала сауатты болып шығады. Яғни жүргізіп оқи алатын, әріп танитын кәдімгі сол халге жетеді. 28 әріпті танып оқып біле алатын деңгейге жетеді. Сондықтан жаңа сен айтқандай ол дұрыс, шынымен де біз қазір әрсәрі болып жүр ғалымдар. Сол дайын нәрсені неге пайдаланбайды деген менде сондай ой, осындай көзқарас, осындай ой бүкіл қазақтарда болу керек, барлық адамдарда осылай болу керек, бірақ осыған осы жаңағы осы әліппеде жасап атқан жаңағы орфографиялық ережелер жасап атқан, емле ережелер жасап атқан орфографиялық топ әлде де осында әлі мойындамай келеді. Осындай әліппейдің бірнеше жобасы, ұлттық жобасы дегенде жасалды осы Байтұрсынұлының ізімен. Бірақ соған неге екені белгісіз, мына орыс әріптерін әлде де қимаушылық, В, жаңағы Ф, Х, Х, Х деген сияқты осы жат дыбыстарды әлде де кіргізіп қойып әліппенің құрамына сол Ахмет Байтұрсынұлының салған ізге түспей жатыр. Бұл түбінде түсетін сияқты, өйткені мына жасалып жатқан қазіргі әліппелердің емлелердің бір әлі де бір нақты ғылыми негіздері жоқ. Ал ғылыми негіз жоқ нәрсенің күні қараң, ол өміршең емес. Иә, өміршең болмайды. Ол бір әрекеткенде бір пәрменменен бір 2 жыл, әрекеткенде 5 жыл жүрер. Бірақ түбінде Әрменқарай сол Ахмет Байтұрсынұлының өзіміздің дыбыстық жүйеге ұсынған дыбыстық жүйеге түсетініміз кәміл. Жалпы мынау қазақтың терминология саласы көзге мен мұндалайды. Бүгінгі таңдағы біздің оқып өскен, келер буын оқып өсетін мынау бастауыш баяндауыштан бастап күллі біздің жаңағы қазақтың тілдік қолданыстағы терминдерінің бәрін тұтас жасақтап кеткен сол тағы да Ахмет Байтұрсынұлы атамыз. Енді осындай құндылықтарды бізге ұсынған Байтұрсынұлы еңбегі. Енді бүгінде біз айтып жатырмыз, аударма, тілді қолданысты айтқанда аударма тілі не болмаса бір кірме сөздерді аудару деген сияқты бір түрлі қоғамда үдерістер жүріп жатырды. Ал қарап отырсақ, Байтұрсынұлының еңбегі әлі күнге актуалды. Осы тұрғыда қандай ой айтасыз? Иә, ол термин жасау, өзге тілден сөз алу, өзге тілден сөз алу деген мәселеге Ахмет Байтұрсынұлы бір өзі де ұсынған, одан кейін мына 25-ші жылы Орынборда бүкіл қазақ білімпаздарының тұңғыш съезі деген болған. Сол съезде Ахмет Байтұрсынұлы ұсынған жаңағы өзге тілден сөз алу, жаңағы сөзді аудару, сөзді осы термин жасау деген сияқты мәселелерді сол қарастырған сол съез. Сонда олар соған арнайы қарар қабылдап, қаулы шығарып,
осындай принциптерін белгілеген. Мен қазір ұмытпасам бір 6 түрлі принцип бар сол замандағы. Бірақ сол қазір сол принциптер әлі оларда жүзеге аспайды осы күнде де. Олар өзге тілден сөз алған кезде, немесе термин алған кезде, алдымен ол сөздің баламасын қазақтан іздеу керек. Егер қазақтан табылмай жатса, онда тұстас түркі тілдерден іздеп табу керек. Егер одан табылмай жатса, онда оны фонетикалық өзгеріспен алу керек. Яғни оның дыбысталуымен алу керек деген мәселесін қойған. Немесе жаңағыдай бір балама табу керек деген сияқты осындай. Қазір осы үрдіспенен көп терминдер аударылды, көптеген өзге тілдің сөздері бізге келді. Бірақ олардың көпшілігі осы кейде бағынбай кететін жерлер көп. Енді біздің тілімізге өзге тілден халықтың өзі алып келіп жатады. Кейде мысалы самаварды, самаурын, ярмарканы, жәрменке деп алу, бәтенке деген сияқты ол жаңағы дыбыстық өзгеріс дегеніміз осы. Сосын жаңағы өзге тілдің жаңағы табылмай жатса, мына туыстас түркі тілдерінен алу деген, мысалға мына пайыз деген сөз проценттің орнында, немесе мына әуежай деген сияқты, немесе мынау тағы да сынып деген сөздерді осы түркі тілдерінен алды. Түркі тілдерінен осыларды алды. Сол сияқты осындай үдерістер бар. Мысалға осы мына қазір тіпті мынау компьютерлік, немесе мына кәдімгі ғаламторлық жүйесінде де, мысалы ғаламтор деген сөздерді, немесе жаңағы Википедия дегенді, Уикипедия деп алып, осылай пайдаланып жүрміз ғой. Әдемі сол келетін. Енді мына латын графикасына ауысудың бір ең тиімді жері осында. Осы өзге тілдерді қалай алу керек дегенде, біз осы күнгі мынау кирил әліпбиімен, біз оны мысалға пароль деген жаңағы орыстың тілінің нұсқасындағы кириллицадағы жазу, ол мягкий знагымен жазылады ғой, пароль, енді соны біз қазақша, бірақ оны біз пароль деп айтамыз. Енді соны пароль деп латын кирил әліпбиімен жазсақ, оған жұрттың бәрі күледі. Өйткені оның ана п, одан кейін ә, сосын р, сосын ө, сосын л жазсаң, мынау не деген сауатсыздық, бұл не деген масқара деп халықтың көзі бұған үйренбеген, айтуына сөйтіп айтады, бірақ жазған кезде бір тұрпайы көрінеді. Қазір бірақ әлен соны, құпия сөз, дәйек сөз деп қолданылып жүрген жоқ па? Енді дәл соны енді латын графикасымен жазып көрсем, ол суреті басқа. Ол бір, оған күлмейді енді адамдар. Ол кәдімгі суреті басқа, ол бір жаңа бір қазақтың бір сөзі сияқты болып көрінеді. Пароль, ол солай айтылады, солай жазылады. Ешқандай оған ортасында бір жаңағыдай бір келіспеушілік байқалмайды ол кезде. Бірден сіңіп кетеді. Соқтан өзге тілдің сөзінің барлығын көбіне осылай қылып алған дұрыс, яғни айтылумен алған дұрыс. Өйткені жаңағы сіз айтқандай құпия сөз, немесе тағы да бір дәйек сөз, немесе бір осы мына бір бөлмеде отырсақ, сол бөлмедегі қазақша атауларды айт десек, сол есік пен терезеден басқа дым жоқ біздің қазақтың бір бөлмесінде отырсаң. Ана еден дейміз, бірақ пол деп айтамыз. Төбені потолок дейміз, люстра дейміз, анан жалюз дейміз, анан розетка, анан выключатель. Олардың барлығына баламалар табылған, олардың баламалары болуы мүмкін. Бірақ қолданысқа енбей тұр. Оны қолданысқа енбейді, ол тек терминологиялық сөздіктің ішінде, немесе жаңағы терминология комитеті бекіткен сөздіктердің ішінде ғана жатыр. Бұл бәлкім, қалай ойлайсыз, сол терминологиялық біздің аудармалардың, не болса терминдердің жаңа бекітілген бір сапасыздығынан, қабылдауға қолайсыздығынан болар, қалай ойлайсыз себебі? Солай болып тұр ғой. Мысалға циркуль деген сөзді шеңбер сызғыш деп аударған, соны толқынмаған шеңбер сызғышыңды бере тұршы деп айтсаң, кәдімгі тілің күрмеледі. Енді шынымен де циркуль шеңбер сызуы мүмкін, олай баламасы, соның несі калькалық аудармасы келіп тұруы мүмкін, бірақ оны айтқанда толқын маған шеңбер сызғышыңды бере тұршы деп бір оқушы екінші оқушыға айтса, ана оқушы айтады, аман, циркуль ма сұрап тұрғаным деп. Шеңбер сызғыш деген сөзді ол қолданбайды, немесе оны түсінбейді ол. Екі қазақтың ортасында бір-бірін түсінбеушілік.
Менің айтпағым да сол жалпы мына Ахмет атамыз секілді, мына көсемше, жырнақ, жалғау деп бәрін өз атымен құлаққа сондай бір қазаққа етене етіп, қолданысқа да сай және де үйлесімділігі, жаңа орысша айтқанда берілу подачасын қандай бір сәйкестендірілген. Сондай бір ғалым тумай тұр ма бізде? Сол терминологияны қалыпқа келтіретіндей жаңа өзіңіз айтқандай құлаққа тосын болмау үшін. Осы бір сұрақтар мені жиі мазалайды. Ондай бар, ондай ғалымдар, ондай ғалымдар, ондай ізденістер көп әр жерде бар. Бірақ олардың көпсі жаңағы мына насихатталу жағынан, мына латын графикасына өткенде олардың барлығы қайта қаралады деген сияқты, ол тоқтап та тұруы мүмкін. Әйтпесе қазақ көп нәрсені аударды, оны жаңағыдай баламасын тапты, оны тек қана бір ғалымдар емес, оны сол өндірістегі адамдар да, көшеде жүрген адамдар да, сондай баламасын табады. Ол бірақ солар кейде насихатталмай қалып, немесе солар ауызға ілікпей жатады. Соны мына осы радио, теледидар, газет, журналдар осындай жаңа сөздерді іліп алып, сол сөздерді халыққа сіңдіруде осы бұқаралық ақпарат құралдарының атқаратын рөлі ұшан теңіз. Осы бұқаралық ақпарат құралдары көбірек күнде айта берсе сондай нәрсені, онда ол жақсы халыққа сіңіп кетер еді. Бірақ кейде соны да айтпай жатамыз, немесе олардың баламасына екінші бір адамдар қарсылық танытады. Енжарлық бар қоғамда. Енжарлық бар, сөйтіп-сөйтіп осыменен жаңағы қалып қоя береді кейбір сөзді. Әйтпесе, әгі остановка дегенді аялдама, балмұздақ, мороженое дегенді балмұздақ деп қандай керемет аудармалар жасалды. Осындай аудармалар әлде де өте көп, осындай аудармалар жасалып та жатқан болар әр жерде осыған қатысты. Біздің өзіміздің де самарқаулығымыздан кінә бар деп ойлайсыз, иә? Бір кішкентай бір осыған қатысты енді айтып өтейін өзімнің бір тәжірибемнен. Бүгінгі маған бір досым осындай бір жаңадан жаңа кәсіп ашып, мына халадес деген жасап жатыр екен да. Енді бір цехтан жасап, сол халадес дайын деп жатыр. Енді ана дос болғасын, бұрыннан білетін болғасын, тіл маман екенінді біледі. Сосын аман мынаның халадес дегенің орысша ғой мынау. Енді мен қазақта, Қызылордада 98% тұратын қазақта шығарып жатырмын. Сен сияқты досым бар, мынаның аты қазақшасын жасайық та бір қазақшалауға бола ма деп. Содан мен оны іздей бастадым, жұрттың барлығына, танитын ғалымдарға, терминологтарға тағы басқа іздедім. Халықтан да сұрадым, көшеден де адамдардан сұрадым, осы халадес дегенді сіздер қалай айтасыздар деп. Сол халықтың аузында әртүрлі жаңағыдай сөздер айтылады. Бірде іркілдек дейді, бірде дірілдек дейді деген сияқты. Бірақ олардың барлығы ауызға сөйлейді, қабылдануы қиын деген сияқты. Көбіне адамдар жаңа халадес деп айтып кетеді деген сияқты. Енді ауызша жаңа халадес деп деген дыбыстық өзгерістерге ұшырап айтуы мүмкін. Бірақ ол да маң көкейіме қонбат. Содан енді осыны қалай терминологиялық комиссия, қалай бекітпеген, қарамаған деп соны жаңа ашып қарап қалсам, соның ішінде соны сіңірдек деп аударыпты. Сіңірдек. Енді жаңағы халадес деген сіңірден жасалады. Сондай тағам ғой енді. Сол ана іркілдек, дірілдектен гөрі жаңағы сіңірдек деген және ресми бекітіліпті ол. Сосын айтылуға да былай дұрыс. Бірақ біз әлі бейхабармыз содан. Бұдан бейхабармыз, иә. Сосын анаған айттым, осындай мынау осындай мемлекеттік терминологиясы бекіткен осындай сөз бар екен. Осыны сен қолдан деп. Сөйтіп қазір оны қолданып, қазіргі мынау жапсырмаларында жазып жүр. Сөйтіп-сөйтіп қолданысқа ене берсе бәлкім. Сосын мен оған сонымен қосып былай сөйлемдерінде құрып жүрдім. Ғабит, жүр ана дүкенге барып сіңірдек алайық. Қарындас, маған 1 кг сіңірдек беріңізші деген осындай сөйлемдерінде ұйқастырып кіргіздім. Мүмкін осыдан кейін халықтың ортасында осылық айтыла берсе, сіңісті болып, ол да атауға айналып кетуі мүмкін бір күні. Ахмет Байтұрсынұлы әдебиет танытқыш арқылы тұтас қазақ өлеңінің құрылымын талдап, таразылап кетті, иә? Сонау буын дейміз, буынақ дейміз, тармақ дейміз, сол өлең дегеннің күрделі бір әлемінің ішкі барлық құрылымын қолдан жасақтап, тағы да бізге ұсынды, қолға ұстатқандай етіп. Жалпы осы тұрғыдан келгенде Ахмет атамыздың әдебиет саласындағы ұланғайыр еңбегін өзіңіз қалай бағамдайсыз? Ахмет Байтұрсынұлы жасаған ұлан ғайыр еңбек, олардың көбісі әлі халыққа танылып болған жоқ. Жаңа айтып отқан әдебиет танытқыш 26 жылы осы Қызылордада басылған. Онда кәдімгі
әдебиет теориясына қатысты қазақ тіл біліміндегі терминдер сияқты, бұнда да қыруар терминдер жасалып, олардың да жаңағы негіздемелері, анықтамаларына дейін жасалып қойылған ғой. Бұлар қазір енді әдебиет тануда, енді мектепте, сосын мына жоғары оқу орындарында бұлардың бары қазір оқытылады. Бұлар жөнінде енді жалпы жұртшылық, кәдімгі мына тіл мен әдебиет мамандығында филолог мамандар оқыған кезде олардың барлығы оларға таныс. Енді екінші, сол осы нәрселердің бүкіл халықтық жаңағы сипат алу үшін қазір мына тіл әлемі кезет деген бір үлкен сайт бар. Қазір осы көрермендер көріп отырса, сол тіл әлемі кезет деген сайтта Ахмет Байтұрсынұлының 6 томдық еңбегі тұр. Солардың барлығы ашылады, жүктеліп алынады. Осы көбіне біз Ахмет Байтұрсынұлына көбіне біз ана біреулердің аузынан, біреулердің жазғанынан, біреулердің айтқанынан ғана танып жүрміз да. Сондықтан мына қалың көрермен, оқырман қауым сол Ахмет Байтұрсынұлының шығармасын өз көзімен, қолымен ұстап отырып оқығаны дұрыс та. Сонда ол шынымен бойына сіңеді. Қандай керемет. Мына айтылған сөз айтылған жерде қалып та қоюы мүмкін. Оны көзбен көрген анағұрлым анық. Көзбен көріп, қолмен ұстаған дейсіз сол. Әге өзінің айтатын сөзі де бар. Жаңағы айтылған сөз анық айтылу керек. Яғни адамдар өзінің анық білетін нәрсесін анық айтады, көмескі білетін нәрсесін көмескі күңгірт айтады. Күмілжіп айтады. Күмілжіп айтады деген сияқты. Сондықтан сол сөз дұрыстығы, сөз анықтығы деген, сөз дәлдігі деген мәселелерде адамдардың қалай сөйлеуі керектігіне байланысты да, қалай жазу керектігіне байланысты Ахмет Байтұрсынұлы көп еңбек сіңірген. Сол сияқты мына мен бір жақсы көретін, өзімнің үнемі сабақ берген кезде мына аудиторияда сол сабағымның соңында сол Ахмет Байтұрсынұлының бір сөздерін мен аяқтап отырамын да. Сонда оның мынандай бір керемет сөзі бар. Білімі көп адам құралы көп ұста сияқты. Не істесе де келістіріп істейді деген. Қандай керемет. Міне осы біз қазақ білімді болуымыз керек. Білімі көп адам құралы көп ұста дегеніміз және жағды өзінің бүкіл не істейім десе де соған қажетті құрал жабдықтар болғаны дұрыс. Шыннан де шебер адам оның. Сонда ол әр нәрсені келістіріп істейді. Сондықтан да біз Ахмет Байтұрсынұлының өзін танығанда да сол бүкіл өзінің оқығанын, өзінің жазғанын көзімізбен көріп, қолымызбен ұстап оқығанымыз дұрыс. Сонда біз Ахметті танитын боламыз. Рахмет. Олай болса, бүгін бізге студиямызға келіп, уақыт бөліп, осындай сүбелі мазмұнды сұхбат құрғаныңызға, жалпы құрметті көрерменге де насихат болсын. Тіл әлемі кезет сайтынан Ахмет атамызды тануға ұмтылайық, иә? Жақсы. Аман болыңыз. Жақсы, рахмет. Қадірлі көрермен, біздер бүгінгі шығарылымда қазақ тіл білімінің атасы, әйгілі ғалым Ахмет Байтұрсынұлының туған тіліміздің дамуына қосқан айшықты үлесін, сүбелі еңбегін сөз еттік. Амандықта, саулықта, келесіде жүздескенше.